Сәлем достар, бүгін біз Майнкрафттың секрет көрсетеміз. Бірінші сіздер Play Market'ке кіріңіздер. Сосын, короче, мындай болады. Скины со ағылшынша К О К Clash of Clans деген ғой ағылшыншасы. Сосын соны кіреміз. Бұл өте пайда қосады. Бұл және бір жақсы Play Market'тен жазылған. Сосын өзіміздің бір ұнататын киімімізді таңдап аламыз. Мысалы, варвары. Элитные варвары. Жазамыз. Және шығамыз. Және Майнкрафтқа кіреміз. Достар, біз видеомызды жалғастырамыз. Міне, енді қазір сол скинді скачать еттік. Енді қазір мына X шығамыз, мына киімге басамыз. Мына мега рыцарьдікін алдық. Сосын выберите новый скин дегенге басамыз. Сосын фотоға кіреміз, міне новые деп тұр. Сосын міне мынаған басамыз, элитный варвар, соны кіреміз. Таңдайсыздар қайсысы күшті. Мысалы, міне мынау. Енді міне бізде элитный варвары бар. Енді екінші секретті сіздерге көрсетемін. То есть секретті. Қазір создать етейік бірінші. Міне қосылып қалды. След миник, миник, миник. Міне. Бізге кәдімгі маяк керек. Маяк. Маяк керек. Бірінші мында алмазный блок және маяк. Маяк, маяк, маяк қай жерде? Сосын біз түрлі түсті бір терезе аламыз. Қызыл мен қоңырға салайық. Және маяк. Міне тұр екен. Ой, өзім ұмытып қалыппын қай жақта екен. Және бұрындығы бүйтіп істеп жүреміз ғой, кәдімгідей. Өзіміз істеп жүргенде осылай істейміз. Маяк қоятын бар ғой. Сосын коричневый стекло аламыз. Сосын қоңырға айналған. Алып тастаймыз. Өтісіне ақ айналады. Сосын қызыл, мысалы, қызылға айналады. Екінші бізге бір үй жасайтын блок керек, жай. Сосын табличка. Мыналар керек емес. Сосын бізге картина. Всё, басқа ештеңенің керегі жоқ. Жасап алайық. Осындай шағын үй жасап аласыздар. Крышасын өздеріңіз жасайсыздар, өздеріңіз. Мен жай көрсетіп жатырмын бұл жерде. Факел алсайық, ішіне қоятын. Кровать сондай шағын қоясыздар. Сосын мына жерге мындай ұзынырақ жасайсыздар өздеріңіз. Міне мына жерге, мына жерге. Солай екі жаққа табличка қоямыз, сосын картина аламыз да табличка тигізген дейтін ән сурет. Всё, міне шықты. Енді кіреміз. Сосын командный блокты қалай алуға болады екен? Міне, бірінші осылай жазып аламыз. Мындай сызық, и В, сосын собачка, П, комма, сосын андай жерге қоятын сызық, блок бүйтеміз да. Былай алсаңыздар, біреуін береді тек. 64 жасақ, 64-ін береді. И міне, бізге берді. Міне, қойға, мысалы, аттым дейміз, міне. Мына бирканы қоямыз мына жерге, сосын, мысалы, осылай жасап көрейік. Ой, мынаны алынып кеттік өзімізден. Және міне, хай деймін, түсінбедім. Сосын бүйтіп қойға қойсақ, имя хай. Көрдіңіздер ма? Біз видеомызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.